Ағымдағы жылы президент бірқатар құжаттарды ратификациялағаннан кейін Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымының толыққанды мүшесі атанады. Осы орайда отандық автокөлік өндірісі қалай дамиды? Сарапшылар түрлі пікірлерін білдіріп жатыр және түрлі болжамдар жасауда. Тақырыпты тілшіміз Дариға Ташенова тарқатады. Бүгінгі таңда Қазақстанда автокөлік өндірісі қалыптасты деп айтуға толық негіз бар. Бұл сала отандық экономиканың дамуына едәуір үлес қосуда. Елде 20-ға жуық автокөлік брендтері шығарылады. Олардың қатарында жеңіл және жүк көліктермен қатар автобустар бар. Ал дүниежүзілік сауда ұйымы аясында бұл тізімнің ұлғаюы әбден мүмкін. Отандық нарықты ісін дөңгелетіп отырған кәсіпорындардың бірі ол Аде автокомпаниясы. Қазір елдегі автокөлік нарығының 54% осы зауытқа тиесілі. Компания кезгелген тұтынушының көңілінен шығатын жеңіл және жүк көліктерін арнай техниканы шығарады. Кәсіпорын басшысының айтуынша, дүниежүзілік сауда ұйымына кіретіндіктен отандық бизнесмендер қатал бәсеке шарттарына төзімді болуы тиіс. Біздің автокөлік өндірушілер істеп жатқан еркін қойма режимінде бір жылдан кейін кедендік және салықтық жеңілдіктер болмайды. Сондықтан үкімет біздің нарықта импорттық тауарлар жаулап алмас үшін қажетті шараларды қабылдауы тиіс. Айта кетсек, мамыр айында отандық автокөліктерді сатып алуға ниет білдіргендер үшін арзан несиелер беріле бастады. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіру туралы келіссөздер жүргізіле бастаған сәттен ақ елде автокөлік өндірісі саласына бірқатар реформалар жүзеге асырылып, жаңа стандарттар жасалды. Бұл жаңашылдықтар отандық кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған. По техническому режиму, по стандартам. Біздегі регламентке сай келмейтін ескі автокөліктерді ел аумағына әкелуге болмайды. Қазіргі таңда бірқатар шаралар кешенін әзірлеп жатырмыз. Жаңа салықтық жеңілдіктерді қарастырамыз. Осы арқылы отандық өндірушілерімізді қорғамақпыз. Нәтижесінде олар өз бизнесін әрі қарай қарқынды дамытуға мүмкіндік алады. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына енгеннен кейін кедендік баж салықтарын төмендетеді. Қазір бұл көрсеткіш 30% көлемінде болса, бірнеше жылдан кейін ол 3 есе азаяды. Елімізге құны арзан темір тұлпарлар ағылады. Алайда өндірушілеріміз тұтынушыларға сапасы жоғары өнім ұсынса, біздің азаматтардың отандық көліктерді таңдайтына еш күмән жоқ. Дариға Ташенова, Ерсін Мұхамбеталин, 24 KZ, Астанадан.